Нанотехнология кіріспе пәні бойынша. 8-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы. Көміртекті нано құрылымдар. Дәріс жоспарында қарастыратын сұрақтар. Біріншісі. Көміртек негізінде құрылымдар. Екіншісі. Графен. Үшіншісі. Фуллерен. Төртіншісі. Көміртекті нано түтікше. Көміртек. Дмитрий Иванович Менделеев элементар периодты жүйесінің 4-ші топтағы биметалдық химиялық элементі болып табылады. Сондықтан көміртекте 4 валенттік электроны бар. Көміртек тірі табиғаттың негізін құрайды. Оның жер теңіреніндегі құрамы тек 0,19%. Дмитрий Иванович Менделеев айтқандай, жағдайды қиындататын көміртек сияқты басқа элемент жоқ. Анықтама. Бір химиялық элементі атомдарының әртүрлі кеңістік конфигурацияларын құрып, бір-бірімен қосылу қабілеттілігі аллотропия деп аталады. На төмендегі суретте көрсетілген көміртектің атомдық массасы, реттік номері және де электрондық қабықшалары. Көміртектің 4 аллотропиялық конфигурациясы бар. Алмаз, А суретінде. Графит. Б суретінде. Карбин және фуллерен. Соңғы жылдары көміртектің жаңа модификациялары анықталды. Фуллерендер, көміртектің нанотүтікшелер, графен. Олардың бірегей қасиеттері нанотехнология аймағындағы кең қолдануына әкелді. Алмазда көміртек атомдарының валенттік электрондарының төртеуі де жоғары берікті CC ковалентті байланысты құрайды. Оларды үзу қиындыққа түседі. Сондықтан алмаз өте жоғары қаттылыққа және балқудың жоғары температурасына 3550 градус Цельсий ие. Алмаздан өзінің қасиеттерімен ерекшеленетін графит көміртектің екінші аллотропиялық формасы болып табылады. Графит, бұл графен деп аталатын қабат-қабатқа оңай бөлінетін жұмсақ қара зат. Графен жазықтығының көлемінде көміртек атомдары күшті ковалентік байланыста орналасады. Осы байланыстар дұрыс алты бұрыш суретке қараңыз. Негізінде екі өлшемді гексагоналды торды құрайды. Бірақта мұнда байланыс құрылуына тек 3 электрон қатысады. Атомдар құрамындағы 4-ші электрондары бос тұрады. Сол себептен графен жазықтықтары жақсы электр өткізгішіне ие. Электр кедергісі 0,10-14 атом Ом көбейтілген сантиметр. Графен жазықтықтар арасында Ван дер Вальс күштерімен анықталатын әлсіз тартылуы бар. Осы күштердің табиғаты атомның электронды қабықшасының өздік электрондарымен экрандалған кулондық өрісі бар көршілес атомның оң зарядталған ядромен әрекеттесуімен түсіндіріледі. Жазықтықтар арасындағы әлсіз әрекеттесу олардың жеңіл жылжуына және графитпен қабат-қабатқа бөлуіне әкеледі. Төменде көрсетілген суретте екі өлшемді гексагональ топ түріндегі графеннің моделі. На келесі слайдтан алынады. Графит баяғы заманнан бері белгілі болса да, жекеленген графен жазықтықтарын алу мен зерттеулері тек қана 2004 жылы жасалынды. Манчестер университетінің ғалымдары профессор Андрей Гей және доктор Константин Новоселов көміртектің бір атом қалыңдығы бар материалды жасады. Бұл графен деп аталатын материал бір атомды қалыңдығы бар екі өлшемді жазық молекуласы болып табылады. Осы графен зерттеулерін жасаған үшін 2010 жылы осы аталған екі ғалым физикадан Нобель сыйлығының иегерлері атанды. Графендегі электрондардың қозғалыштығы қазіргі микроэлектрониканың ең жиі қолданылатын материалы болып табылатын кристалдық кремнийдегі электрондар мен кемтіктердің қозғалыштығынан
жүздік есе артық болады. Графен транзисторлармен басқа бірнеше нанометр өлшемді жартылай өткізгіштік аспаптарды жасауға мүмкіндік береді. Өлшемдері төмен дегенде кванттық эффектілерінің рөлі күшейеді. Электрон де Бройль толқындары сияқты канал бойымен қозғалады. Сонда соқтығысулардың саны шашырау актілері азаяды да транзистордың тиімділігі өседі. Оның себебі электрондар шашырғанда энергияның шығындары азаяды. 20-шы ғасырдың 60-шы жылдары ашылған карбин көміртектің 3-ші аллотропиялық формасы болып табылады. Карбин көміртек атомдары қос, CC, немесе кезектескен дара және үш қат байланыстармен қосылған сызықты құрылымы болып табылады. Сонымен карбиннің құрылымы бір өлшемді болады. Бұл жіптер беріктігі жоғары және өткізгіштік қасиеттеріне ие көміртекті талшықтарды қалыптастыру мүмкін. Карбиндік жіптер сақинаға тұйықталуы мүмкін. Төмендегі суретте осы модель көрсетілген. Карбиннің 3 және 1 байланыстармен қосылған сызықты құрылым. 1985 жылы көміртектің бұрын белгісіз формасы фуллерендер ашылды. Суретке қараңыз. Фуллерен көміртектің жаңа аллотропиялық формасы болып табылады. Фуллеренде әрбір көміртек атомы басқа атомдарға үш берік химиялық байланысымен қосылған. Бұл графен жазықтарда кездеседі. Бірақ та графенге қарағанда фуллерен дұрыс 6 және 5 бұрыштардан құрылған дөңес, тұйық беттікті қалыптастырады. Фуллерендердің формалары әр түрлі болуы мүмкін. Сол кезде квантты химиялық есептеулер бойынша олардың құрылуы белгілі бір ережелерге бағынады. Көміртектің тұрақты кластерлері әрбір көміртек атомы 3 тең координациялық саны бар полиэдр пішінге ие. 5 және 6 мүшелі циклдерге ие карбополиэдрлердің орнықтылығы жоғары болады. 60 атомнан құрылған және C60 болып белгіленетін фуллереннің молекуласы кеңінен зерттелінді. C60 құрылымында 26 бұрыш және 12 бес бұрыш бар. 6 бұрыштардың әрқайсысы 3 бес бұрышпен және 3 6 бұрышпен жалғасады. Бес бұрыштар тек қана 6 бұрыштармен көршілес болады. Мұндай құрылым C60 молекуласының жоғары орнықтылықты қамтамасыз етеді. Тұйық көлемді геометрик фигураларды құрастырғанда бес бұрыштар болу керек, себебі олар графит қабаттарының бұрмалауына әкеледі. CC байланыстарының ұзындықтары орналасу шекараларына тәуелді. CC байланысының ұзындығы 6 бұрыш 6 бұрыш шекарасында 0,139 нанометрге тең. Ал 6 бұрыш 5 бұрыш шекарасында 0,144 нанометрге тең. Жоғарыда айтылғандай фуллерен құрылымы құрылғанда 3 электрон қатысады. 4-ші электрон еркін химиялық байланысты болады. Сондықтан бұндай молекулалар маңызды химиялық қасиеттерге ие болады. Олар полимер құрылымдарды қалыптастырады және өзіне сутегі, фтор және басқа атомдарды қосып гидрленген, фторланған фуллерендерді алуға мүмкіндік береді. Асқын өткізгіштік фуллерендер негізіндегі қатты материалдарға байқалатын құбылыстардың бірі болып табылады. 1991 жылы қатты C60 фуллеренді сілтілі металдың аз мөлшерімен легірлегенде төменгі температурада асқының өткізгіштік күйіне ауысатын металдық өткізгіштігі бар материал қалыптастырылды. Қатты фуллериттер жартылай өткізгіштер болып табылады. Олар фото өткізгіштік органикалық материалдардың ішінде ең жақсыларына жатады. Олардан түскен жарықтың жиілігін 2 есе және 3 есе күшейтілген оптикалық түрлендіргіштерді жасауға болады. Фуллерендерді ашқаннан кейін ғалымдар графендік жазықтықтар белгілі жағдайларда бүрісіп қалатын анықтады. Мұндай құрылымдар
көміртекті нано түтікшелер деп аталады. Көміртекті нано түтікшелер бұл ондық нанометрге дейін диаметрі және шамамен ондық микрометр ұзындығы бар, іші бос, сопақ, цилиндрлік құрылымдар болып табылады. Суретке қарап, көміртекті нано түтікше модель және де ол бір қабырғалы мына жерде, мына жерде көп қабырғалы. Ортасына қарасаңдар, ол нано түтікшеде қақпағы бар. Мына төменгі суретте өту электрондық микроскопта түсірілген көп қабырғалы нано түтікшелер Пекин Диншен Спешл Керамик Манифакчер Корпорейшн Лимитед зауытында. Яғни де мынау масштабы. Яғни мынау нано түтікшелер. Идеалды нано түтікше цилиндрлерге бөрісіп қалатын графен жазықтығы болып табылады. Мұнда төбелерінде көміртек атомдары орналасқан дұрыс алты бұрыштар беттікті құрайды. Көміртекті нано түтікшелер бір қабырғалы немесе көп қабырғалы, бір қабатты немесе көп қабатты, түзу немесе спиральдік, ұзын немесе қысқа және тағы басқа болу мүмкін. Келесі слайдта осы нано түтікшелерден жасалынған жіп көрсетілген. Салмағы соншама аз болғандықтан ол мына жерде ауада ұшып жүр. Әдебиеттер тізімі және студенттерге арналған сұрақтар. Бірінші сұрақ: көміртектің аллотропиясы. Екінші сұрақ: алмас пен графиттің қасиеттері неге өзгеше болады? Үшінші сұрақ: графеннің құрылымы мен қасиеттері. Төртінші сұрақ: полиреннің құрылымы. Бесінші сұрақ: графеннен нан түтікшені алуға болады ма? Тыңдағандарыңызға рахмет.